Ауылдың баласымын дейсің? Ауылдың баласымын, иә. Ең бірінші арманым ол әскери маман болу. Қазіргі таңда, мысалға, біздің кен орнымыз ең елімізде емес, барлық аймақтарда, мысалға, Азияда бірінші деп ойлаймын, кен өндіруден. Ең бастысы өз қауіпсіздігіне жұмыскер ең біріншіден өзі жауапты. Өзім негізі андай жұмыс жасап жүрген бейне көрсететін адамдарды ұнатпаймын. Әкеге қарап өседі деп ойлаймын. Да, әке көрген оғжанлар демекші. Иә. Сол себепті әкенің орны бір бөлек, оның әке болуы да өзі бір бөлек қой. Бағанан бері сөйлесіп отырмыз кадрдың сыртында да. Жалпы карьерде жұмыс істеу, мынандай үлкен кен орында жұмыс істеу қалай? Қалай жұмыстар қалай болып отыр, соны айтып берсем біраз. Енді қазіргі таңда біздің тау-кен барынша үлкен масштабта өсіп келе жатыр. Қосымша техника биыл тағы да қосылды. Және де адамдарды жұмысқа алып жатырмыз. Жақында екінші фабрика ашылды. Соған байланысты мына карьердің жұмысы да үлкейді ғой. Қалай әсер етті? Не істеп жатсыңдар? Әрине, екінші фабриканың, екінші кен байыту фабриканың қосылуы біздің жұмысқа үлкен әсер етті. Қосымша күштер қостық, техника, экскаваторлар жаңа айтқандай жаңа жұмыс орындар ашылды. Сол үшін пландар да өзгеріп жатыр. Енді жұмыс жағынан бұрын мысалға бір ғана аймақта жұмыс істесе, қазір бірнеше аймақта игеріп жатырмыз. Карьердің көлемі үлкейді. Мысалға былтыр оның арғы жылдары мысалға кеннің көлемі жағынан мысалы 5-6 миллион болса, қазір 8-9 миллионға артты. Сол үшін жұмыстар жүргізіп жатыр. Жалпы өзіңнің тау-кен саласындағы алғашқы қадамдарың қалай басталды? Бұл мамандыққа қалай келдің? Не үшін таңдадың? Сол туралы айта кетсең. Енді бұл мамандық мен негізі Ақмола облысының Зеренді ауданының Қонысбай ауылында дүниеге келдім. Ауылдың баласымын дейсің? Ауылдың баласымын, иә. Енді ауылдан 3 шақырым жерде, енді бүкіл елімізге әйгілі барлық тау-кен саласында үлкен тау-кен орны бар. Васильковский ГОК деген, иә. Иә, атақты жерде. Атақты, иә, алтын өндіреді. Сол үшін шығар, маған сол тау-кен саласы жақын болғанда жаңа-жаңа болған жоқ. Бала кезімізден соны көріп өстік. Сонау кеңес дәуірінен бастап, біздің әкемнен басқа да туған туысқандар сол мекемеде жұмыс жасады. Бульдозерист, экскаваторщик, тағы басқа сондай. Әкем сол Васильковский ГОК-та істеді, бірақ инженер болды, жұмысшы болды, складты басқарды. Негізі мамандығы инженер-механик. Сол 43 жыл
жұмыс атқарып, қазіргі таңда зейнетақы, зейнетке шыққан. Бірақ енді жаңағы әңгімеде әңгіме барысында айтып отырсың, кенші боламын деген арман болған жоқ, арманың басқа еді, сол арманың қандай еді? Енді барлық бала кезімде, енді көбінде балалардың көбінде енді арман болады ғой, енді бізде де арман болды. Ең бірінші арманым ол әскери маман болу. Бала кезімізде 9-шы класстан бастап енді мектепті бітіріп бітіргенше сол мамандыққа дайындалдық. Әртүрлі себептермен болмай қалды. Сосын өте келе енді әкеміздің өзінің ақылымен сол Тау-кен ісіне бардық. Ұнады. Көкшетау мемлекеттік университетін бітірдік. Нақты Тау-кен ісі специалист мамандығы бойынша бакалавр болдық. 2006 жылдан 2010 жылы сол университетте оқыдық. Сен таза ашық кен өндірісінің адамысың? Ашық кен өндірісін, иә. Менде қандай жерлерде жұмыс істеп келдің? Мен сол Алтынтаудан бастадық. Көкшетсемент деген сол негізі Ақмола өңірінде істедік. Барлық кен өндірістерінде ол Көкшетсемент, сосын Арайпро деген компанияда, ол каолиновый заводта. Ал шахтаға жұмысқа шақырған жоқ па? Жер асты өндірістеріне? Шахтаға ұсыныстар болды, бірақ сол кезде жұмыс атқарып жүрдік онда. Онда жұмыс болмаған жағдайда барып қалуы мүмкін еді. Ақмола облысының негізгі кәсіпорындарында жұмыс істеп шықтым делік. Одан кейін 2015 жылы Ақтауға келдім. Сол аралықты айтып өтсек. Және өзің айтып отқандай, мына Ақтауға басталғалы бері жұмыс істедім. Сол жұмысың туралы айтып берсең, келген кез қалай еді, есіңе алып тұрсың? Иә, 2015 жылдың 19 тамызында бірінші күнім. Күніне дейін есіңде? Иә. Әлі есімде қалды. Онда Тау-кен диспетчері болып келдім. Осы Ақтоғай, Казминерал Ақтоғай Тау-кен өндірісінің ең бірінші диспетчері мен және де Айбек Нұртаев деген менің ауысымдағы сменщик дейді ғой. Онда карьер жоқ, жоқ. Өзіміздің техникада әлі қосылған жоқ әлі. Тек қана жалдамалы адамдар енді-енді ғана ПКВ жұмыстарын бастады. Онда оксидный завод қана жұмыс істеп тұрды. Ол кезде диспетчердің жұмысы қиындау шығар, енді қазір ғой, автоматизация дейміз. Ол кезде кәдімгі қағаз жұмыс қой бедіңде, иә? Енді ол кезде, иә, қазір мысалға автоматическая система управлениямыз бізде лейка деген бар. Иә, бұрын басында келгенде ондай система болған жоқ. Ол бұрынғы заман сияқты жағдайда. Сонда не істейсіз, қағаз аласыз? Иә, чек-листтамен. Әр мысалға міне бір машина өтті, иә, бір машина өтті, галочка қоясың. Да, фиксировали каждый рейс получается. Сосын смена аяғында бізге диспетчерлерге алып келеді жұмыскерлер. Соны отчетқа Excel отчетында соны енгіземіз де, сосын ертеңіне отчет қылып шығарамыз. Соны іс жүзінде жасап жүрдің. Ал қазіргі лейка бұның бәрін автоматтандырылып тұр ғой. Онда не бар? Не көрсетеді? Қандай мүмкіндіктері бар? Енді лейканы 15 жылы 16 жылы лейканы қостық. Лейканы қабылдаған адамдардың бірі өзім болдым. Шетелдіктер лейка компаниясына келді, соны енгізді. Бұл барлық оборудование соны техникаларға орнатты. Және де оқытты диспетчерларды, бүкіл барлық ИТР составты оқытты, жұмыскерлерді оқытты. Енді лейка қазіргі заманауи технологиялардың бірі,
алдында карта, барлық самосвалар қай жерде, қандай объем. Бірден ақау мәселесі болса, сынып жатыр. Ақау мәселесі болса, олар, мысалға, бізде механиктер бар, механиктерге шығады рациямен, және де лейкада статус деген бар, статус қойады, поломка. Қандай поломка, соған сәйкес өзінің статустарын қойып отырады. Онда жөндеу қызметі де көріп отырады? Жөндеу қызметі де көріп отырады. Олардың да диспетчері бар. Әр техникада өзінің мониторы бар. Сол мониторда барлық информация, барлық бағыты, қанша тиелді, қандай погрузочный оборудование баруы, сол барлығы сол мониторда. Ал енді біз мына жерде қазір көптеген мониторлар тұр, жігіттер жұмыс істеп отыр. Нақты қандай жұмыстар атқарады мысалы? Қазір біз Ақтоғай кен орнының басты диспетчерлік бөлмесінде мында Hexagon Mining компаниясының автоматты диспетчерлік жүйесі бар. Бұл жерде тау-кен өндірісін тиімді басқаруға барлық процестерді нақты уақытта бақылауға және есептерді кез келген уақытта автоматты түрде жаңартуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ автоматты жүйені пайдалану әрбір кідірістерді азайту есебінен тау-кен массасының құнын төмендетуге мүмкіндік береді. Қазір біз карьердің екінші стадиясындамыз. Біз қазір шығыс бақылауында, бақылау площадкасындамыз. Восточная смотрова называется. Енді карьердің жалпы параметрлері қазіргі таңда ұзындығы 2 км, ені 1.7. Жалпы тау-кен жұмыстарының аяғында барлық кезеңдер біргеді. Қазіргі кезде мынау екінші кезеңде ең терең болып табылады, 210 метр тереңдігі. Тағы қанша? Тағы, тау-кен ісінің аяғына қарай 350 метрлікке түсеміз. Шетелдіктер деді қойынды. Обаста бұл жерде шетелдік мамандар өте көп болды ғой. Өйткені жаңа технологияларды үйретті дегендей. Қазір енді азайды ғой. Жалпы сол кездегі мына шетелдік мамандармен жұмыс істеу қаншалықты тиімді болды? Әрине, шетелден келген ақпарат, шетелден келген культура да енді әр жаңа үйренген нәрсе әлбетте өзінің жемісін береді ғой. Қазіргі таңда мысалға біздің кен орнымыз елімізде емес, барлық аймақтарда, мысалға Азияда бірінші деп ойлаймын. Кен өндіруден көп нәрсе үйретті. Оптимизация, мысалға, принципі работ. Тиімділік. Тиімділік, барлығын сол жағынан өте көп көмек болды. Қазіргі таңда бізде ең басты ол қауіпсіздік ережелерін сақтауға бағытталған. Мысалға, жұмыстың басынан бастап, аяғына дейін әр жұмысшы соны ойлап қана емес, соны жүзеге асыру міндетті түрде істеу керек. Оған бағытталған көптеген шаралар ұйымдастырып жатырмыз. Қазіргі таңда бізде әртүрлі заманауи системалар бар. Мысалға, ұйықтап кеткен жағдайда управление суставы, система управления суставы деген бар. Мысалға, барлығын бақылайтын жұмыскер жұмыс жасап жатқанда ұйықтап қалса,
оған мысалы диспетчерге хабар береді, өзіне хабар береді. Ең бастысы өз қауіпсіздігіне жұмыскер ең біріншіден өзі жауапты. Енді кішкене қайтадан ертерек уақытқа оралсақ. Оқу бітірдің Таукен ісі маманысын алғашқы рет кеншіге келдің карьерге. Алғашқы жұмыс күнің жалпы енді мүмкін оған дейін ертеректе мүмкін практикада болған кездегі мына жалпы өндіріске келген алғашқы күн есіңде ме? Қандай әсер болды? Бекер келдім ау, оқымауым керек еді, әскерге кетуім керек еді деген болған жоқ па? Жоқ. Практика кезінде және бірінші күні сол Алтынтауға келдік. Өндірістің қаншалықты үлкен болғандығын сол жерде сездім. Сол жерде заманауи технологиялар болды. Қазіргі таңда бізде де мысалы сонда шетелдік техникалар онда да болды мысалы. Ең бірінші рет сонда көрдім үлкен техника. Сол барлығы әсер етті ма? Осы мамандықты өзім қалап, осы мамандық бойынша жүруді қаладым. Алғашқы көрген үлкен техниканы келгенде ана вау деген әсер болды ма? Иә. Әрине. Өйткені мен енді өз басымнан өткеннен кейін мен біз Таукен ісі маманы болмасақ та алғаш осы кеніш келген кезінде оның өзі шахтаға да алғаш түскен кезде ана шахтадағы тора деген самосвалдар болады. 50 тонналық. Олар енді кішкентай ғой. Соны көрген кезде ойлайсың, ойбай, мынау не деген техника деп. Ал мына катерпиллерлерді көрген кезде бізде сонымен қатар біз қазіргі кезде, қазіргі таңда Ақтоғайда 17793-тік самосвалдар жұмыс істейді. Ол елімізде ең үлкен самосвалдардың қатарында қазіргі кезде 240 тонналық самосвалдар. Ал бұл жерде енді қазір қарап отырмыз, әртүрлі техника жұмыс істеп отыр. Жалпы карьерде қанша техника бар, қандай түрлері бар? Қазіргі таңда барлық елімізге әйгілі шетелдік техникалар бар. Ол карьерде жұмыс жасайды. Жапондық фирмасынан Hitachi деген экскаваторлар жұмыс жасап жатыр. Оның екі түрі бар бізде. 3600-тік, 5600-тіктер, 5 данасы, 5 бірлігі бар. Электрогидравлиттік экскаваторлар, олардың айырмашылығы кош көлеміне сәйкес. 3600-тіктерда 21 кубтық, 5600-тіктер 29 кубтық. Бұрылауға келетін болсақ, бұрылау жұмыстары қалай жүреді, бұрылау жары жұмыстары қалай жүреді, қандай аптасына қанша рет жасалады дегендей ғой? Бұрғылау жұмыстары өзіміздің бұрғылау станоктарымен жасалады. Өзіміздің жігіттер ғой. Қазіргі таңда Sandvik, Epiroc, Pitviper деген шетелдік бұрғылау установкалары бар бізде. Өзіміздің жігіттер. Барлығы оқыған, тәжірибесі бар жігіттер бұрғылайды. Және де жарылы жұмыстары аптасына 2 рет жасаймыз. Адамдарды қауіпсіз аймаққа көшіріледі. Адамдар және де барлық техникалар өзінің белгілі ара қашықтықтары бар. Мысалға, біздің карьерде техникаға 250 метр қашықтық жетеді. Адамдарға 500 метр қашықтық ара қашықтықта болу тиіс. Біз негізі көбінесе обед түскі ас уақытында жарылыс жүргіземіз, өйткені уақытын үнемдеу жағынан да адамдар да жоқ қой өзі. Иә, адамдар аз болады. Принято. Внимание всем, объявляются жилые работы. Даем боевой сигнал. Ал мына
сонда карьерде жұмыс істеу үшін, сонда алып техникамен жұмыс істеу үшін де біраз дағдылану керек қой, үйрену керек. Жігіттер қалай жалпы өзіміздің енді қазір енді қалай дегенмен өзіміздің жігіттер жұмыс істейді қой, жергілікті болсын, қазақстандық азаматтар дейміз ғой. Басқаштан келіп жатқандар емес, өзіміздің жігіттер қаншалықты үйренген бұлар осындай техникамен жұмыс істеуге? Қазіргі таңда жұмыс өзіміздің жігіттер жұмыс істеп жатырмыз. Өзіңіз айтпақшы, үйренді. Енді басында қиын болады ғой әрине. Ол әр адамның өзіне байланысты. Өзінің қауіпсіздік ережелерін сақтау, жұмыс атқару, жұмысты басқару ол әр адамның өзінің айтады ғой санасына беру керек. Ол біріншіден өз қара басын ғана емес, қоршаған ортаны да ойлау керек. Карьерға қарапайым жұмысшы болып келіп, әртүрлі жұмыс атқарған деген разнорабочий дейміз ғой. Содан кішкене осы жерде оқып, осыны самосвалдың үлкен жүк көліктердің операторы болып кеткен жігіттер бар ма? Ондай адамдар бар жұмыскерлердің қатарында. Қазіргі таңда 50% жұмыскерлер дәл солай қазіргі таңда сондай ауыр техниканы атқарып жүр. Бірінші горнорабочийден бастап, бізде мысалы арнайы оқыту центрі бар. Сондай ауыр техникаларды, экскаватор, самосвал, барлық техникаларды оқыту үшін өзімізде арнайы центр, отдел тренинги. Сонда оқып алып, және де тәжірибесіне байланысты, өзінің бұрын істеген жұмысына байланысты отдел тренинги, өзінің ұсыныстарын беріп, сосын арнайы техникаға отырғызамыз. Айтпақшы, мынау енді бұл жерде жаңағы симуляторлар дейміз ғой, жақсы көмектесетін сияқты ол жерде. Әрине. Ең біріншіден сондай техникаға үйренердің алдында олар симуляторға симулятордан өту керек. Ол міндетті түрде, иә. Және де қазіргі таңда мысалы самосвалистер жұмыс барысында да мысалы дұрыс жұмыс жасамаса мысалы сол симуляторға апарып қайттан үйретеді. Ақтауға 2005 жылы келдің, 19 тамызда. Алғашқы диспетчер болдың. Сол Ақтауғайда өткен еңбек жолыңды айтып өтсең, қандай мамандықтарда жұмыс істедің, қандай салаларда жұмыс істедің? Енді 15 жылдан бастап, Аллаға шүкір, 5 мамандық игердік. Қазіргі міне 5-ші міне жарты жылдан астам Қазмирал Сақтоғай Тау-кен басқармасының карьер бастығы болып тағайындады. Диспетчерліктен кейін мастер, Тау-кен мастері болдым. Сосын бөлім бастығы, сосын начальник производственной службы карьера. Сосын бұрынырақта карьер бастығы, болмаса шахта бастығы сияқты мамандықтарды, лауазымдарды естіген кезде, көрген кезде әдетте біз үшін ол кездегі біз үлкен жігіттер сияқты еді да, анау елулердің шамасындағы. Қазір енді мына өзің сияқты 35-36 жастағы шамалы жігіттер міне осындай лауазымдарды атқарып жатыр да. Қарамағында 600 адам бар, оның ішінде дүркіреген кеншілер бар, өмір бойы жұмыс істеп келе жатқан. Қаншалықты қиын осындай жерде жұмыс істеп жап жас жігіт болып дегендей? Енді әрине өзінің керемет маман иелерімен істеймін. Айтады ғой профессионал, ол это правда. Енді осылай жұмысты көрсетіп енді 8 жыл болды. 8 жыл бойы айтады ғой адал жұмыс атқарып келе жатырмыз. Соған байланысты енді осы компанияның жетекшілері және де әріптестер 10-шы жылдан бастап, енді 20 жыл емес, енді 13 жыл болды
Тәжірибе бар, я Құдайға шүкір, әр түрлі адамдармен жұмыс атқардық, оның алдында да жұмыс атқардық. Васильковский ұлықта небір-небір керемет білетін адамдармен де істедік, басқа да Тау-кен жерлерінде, мекемелерінде істедік. Осында көптеген адамдармен жұмыс атқардық, солардың жетекшілігімен осындай дәрежеге жеттік деп ойлаймын. Сол кісілердің ақылдарымен, мысалға, осында көптеген инженерлар істеді, мысалға, да, көпті көрген дейді ғой, 20-30 жыл. Сүлейменов Шымболат деген, Хасенов Сез деген, және өзіміздің басшымыз, ең бірінші басшымызды Дуглас Чапман деген болды. Қазіргі таңда директор біздің бастығымыз Эрик Роллер. Ман, жұмыс уақыты қалай басталады сіздерде? Таңертең нешеден басталады? Неден басталады? Не істейсіздер? Жұмыс екі смен жұмыс істейміз. Күндізгі және түнгі ауысымдар. Бір смен екіге бөлінеді. Бұл барлығы екі кең өңдеу фабрикасын үздіксіз қамту тұрсыз. Кемге қамту біздің басты мақсатымыз. Сол үшін бірінші ауысым сағаттан 6-да, сол сияқты кешкі 6-да және де 7-де. Ең басты мақсат барлық есептік көрсеткіштерді тексеру және де тәулікті қалай жұмыс атқарып шыққандарын барлығын тексереміз. Жұмыс барысымен, жұмыс жоспарымен бе, жоқ па, соны барлығын тексереміз. Әлбетте өзіміздің тәулік бойынша жиналыстар өткіземіз. Бірінші өз бөлім бойынша 7-ден 20 кеткенде жиналыс өткіземіз. Карьер мамандар. Барлық есептерді жиынтығын жинап, соны талдаймыз. Содан кейін сағат 8-де барлық басқа да бөлімдермен жиналыс ашамыз. Башылармен? Башылармен, директор департаменттің алдында есеп береміз. Әріптестердің ойына келетін болсақ, енді өзімен бірге жұмыс істеп жүрген жігіттердің арасында сұрадық қой, сен туралы пікірлерін дегендей. Сонда мынандай бір ой айтып қалды да, Думан өзін аямайды дейді. Жұмыс істесе, ауырып тұрса да жұмысқа бара береді. Бір кез болыпты, белің ауыр жүрді ма, бір бәле болып жүрген кезде, бір денсаулық болмай жүрген кезде, соны өзіңде жоқ жұмысты атқару керек деп. Бұл енді не, ол жауапкершілік пе, әкеден қалған тәрбие ме, жоқ жұмысқа деген анта ма? Енді бұл барлығы тәрбиеден басталады ғой. Отбасыда көрген тәрбие, мысалы әкеміз бір істі бастадым ба, соны аяғына дейін бітіру керек деген тәрбиемен өстік. Және де енді әр бастаған ісіңді аяғына дейін жеткізу, ол менің мақсатым әрдайым. Және де өмірлік ұстанымым. Өзім негізі андай жұмыс жасап жүрген бейне көрсететін адамдарды ұнатпаймын. Саған жұмыс берілді ма, соны бұлжытпай атқару керек. Бұл енді сөзіңге қарасам, әкең жалпы мінезі қаталалым сияқты ғой. Айттым ба, істедім ба, бастадым ба аяқта. Екі сөйлемей деген сияқтығы тәрбие берген ғой. Енді мен әкемнің тәрбиесінен басқа да атам мен әжемнің тәрбиесін көрген адаммын. Енді сол үлкендер ғой. Айтады ғой, ұлық болсаң, кішік бол деп үйреткен адам. Сол
Енді үлкенді сыйлау ең, мысалы, біздің жұмысымызда ең басты адамдар сыйлау керек. Адамдар сыйлау білу керек, я. Мысалы, айттым ғой, 5 мамандық ауыстырдым. Мысалға оны көтеруді білу керек, өйткені мысалға адамдармен қарым-қатынасты үзбеу керек. Сол үшін шығар, мысалға адамдармен тіл табысу маған оңай. Вақталық кәсіпорындарда адамдар жиі ауысады деген ой бар ғой, өйткені көп адам шыдай бермейді, келеді кетіп қалады. Қаншалықты қиын, мысалы, келген енді міне біреулермен үйреттің, тәлімгерлік жасадың, ауыл жігіттер кетіп қалады, сол кезде қаншалықты қиын бұл? Ол әрине қиын, өйткені компания және де жалпы ұжым сол адаммен көп жұмыс атқарады, я барлығын барынша тәжірибемен бөліседі, және де оның кеткені ол барлық бөлімге емес, барлық өндіріске әсер етеді. Сенің ойыңша қазіргі жастардың тау-кен саласында алып жатқан білімі қаншалықты қолдануға тұрарлық, қаншалықты пайдалы? Сенің ойыңша не өзгерту керек жігіттер, қыздар дайын маман болып келу үшін? Біздің заманымызда енді кезінде кеңестік дәуірде келе жатқан сондай сол ақпаратпен оғып өстік. Қазіргі таңда заманауи технологиялар бар. Қазіргі таңда біздің жастарымыз бізден де көп білім алады деп ойлаймын негізі. Әрине. Ну, теорияны білген бір, практика жүзінде енді басқаша. Бірақ енді теорияны білген адам практика жүзінде оған кішкене енді жеңілде болады. Өйткені теорияны білмей, тек қана практикамен жүрсең, мысалы, кейбір нәрселерді білмеуі мүмкін. Сол себепті теория болу керек деп ойлаймын. Біз өзіміздің жігіттерді өсіреді соң? Жігіттерді өсіріп жатырмыз, және де оқытып жатырмыз. Көбі, мысалы, сырттай оқып, тау-кен ісін біліп жатыр. Бірақ енді көбінесе теориялары аздау. Сол себептен әрдайым сондай жігіттерге айтарым, көп теорияға мән беру керек. Жігіттерде отырмыз ғой, енді үйреніп қалған деген сөйтіп айтасың да. Бірақ енді сіздерде тау-кен департаментінде тау-кендік жалпы карьердің өзінде қыздар да жұмыс істейді ғой. Иә. Қыздар жұмысы қалай жалпы? Қазіргі таңда бізде учаскемізде 5 әйел адам жұмыс істейді. Ауыр буровой установкада самосвалистер, және де малотонажный самосвалдарда жұмыс істейді. Жігіттер қатарлы жұмыс істейді, жұмыс атқарады. Мультиоператорлар бар. Жауапкершілік жағы әрине әйел адамдарға кішкене барлығы нық болып келеді. Ынталары да жақсы, иә. Анаң бухгалтерия саласында, қаржы саласында жұмыс істеп. Қаржы саласында, иә, ол кезде 20 жыл бухгалтерлік. Жұмыстар қара енді зейнеткерлікте. Олардың жұмысы бала бағу. Бала демекші, отбасың туралы айта кетсең, әйелің, бала шағаң туралы, қай жерде, қай жердің тумалары әйелің? Бала шағам бар, Аллаға шүкір, иә. Бір қызым бар. Екі ұлым бар. Әке шешем, барлығымыз бірге тұрамыз Көкшетау қаласында. Ұлдарың ертен өскен кезде кенші боламыз десе, осы тау-кен ісіне барамыз десе, қалай қарайсың? Болмаса жоқ, өзің айтасың, барыңдар деп. Олай бар деп, оларды қинап бару, олай істеуге дұрыс емес деп ойлаймын. Әр адам мамандығын өзі таңдап игеру керек деп ойлаймын. Сол үшін
Өсе келе қандай маман иесі болса, көре жатармыз. Бірақ өзіміздің ақылымызды айтамыз. Мамандық демекші, резюмеңді және өмірбаянды қарап отырсам, екі мамандығым бар екен, және Тау-кен-ісі дедік. Одан кейінгі экономикалық білім бар. Менеджмент управление. Кеншіге менеджмент басқарма саласындағы білім не үшін керек? Енді, мысалға, бізде де әртүрлі есеп шоттар бар. Соның барлығын дұрыс өңдеу, дұрыс түсіну демекші. Соған негізі оның да көмегі бар. Ол кезде оны оқып жүргенде бір ғана мақсат болған жоқ қой. Мүмкін Тау-кен ісінен кетіп, мысалға, экономист болып кетем ба деген ой болды негізі. Өмірдің ағымына байланысты. Өмірдің ағымына байланысты. Сол себепті, қазіргі таңда ол мамандық ешқандай кедергі келтірмейді. Керісінше пайдасы бар. Керісінше пайдасы бар, иә. Уақытыда енді 21 күн ғой негізі енді. Қазір енді жұмыс бабына байланысты кішкене ұзағырақ болады дегенде, бірақ енді 21 күн уақытын атқарып тастадың, аман есен жеттің. 21 күн үйде не істейсің? 1-2 күн демаласың. Сосын үйдің тірліктері. Қазіргі таңда құрылыспен айналысып жатырмын. Және де демалыс, үйдің шаруасы бар. Балалармен көбінесе айналысу керек деп ойлаймын. Кейде ондай жағдайлар болмай да қалады. Мысалы, мұнда жұмыс, үйге барғасын, үйдің тірліктері. Ұл баланы тәрбиелеудегі әкенің тәрбиесі орны бөлек қой. Әрине. Бол керек, да? Ұл әкеге қарап өсет деп ойлаймын мен негізі. Да, әке көрген оқжонлар демекші. Иә. Сол себепті әкенің орны бір бөлек. Оның әке болу да өзі бір бөлек қой. Жауапкершілік өте үлкен. Мысалы, бұрын енді жас кезімізде оны түсінбедік. Қазіргі таңда, мысалы, бұрын бала кезімізде әкеміз ақыл айта беретін, мысалы, әкеміз, атамыз осылай жүріп, осылай жүріп. Ұрыспесі де әкетіп қаласың. Иә. Қазіргі таңда енді өзіміз әке бола тұра, соны енді түсініп жатырмыз. Телефоныңа ғана WhatsApp-ыңа қарасам, жылқының суреттері тұрады. Енді ауылдың баласы болғаннан бәріміз атқа отырып өстік қой. Өзің де сол жылқыға деген құмарлығың бар сияқты ғой. Жылқы деген ердің қанаты ғой. Әр демалыста бір жылқыға отырып, жүрмесек, айтады ғой, деребеміз қозып тұрады. Сол үшін бала кезімнен сол жылқыға жақын болып өстік. Ауылға барып тұрамыз. Ағайындар бар? Ағайындар бар. Ағайындарымдың жылқылары бар. Өзің жалпы жылқы таңдауға, жылқы асырауға қалайсың? Қазіргі таңда енді қалада тұрамыз. Но бірақ құрылысымды бітіріп, жерге көшкеннен кейін ондай арман әрине бар. Иә, өте мындай қызықты әңгіме болған сияқты. Рахмет саған. Жұмысыңа сәттілік тілеймін. Мынау карьердің енді жілігін шағып майын ішкен адамсың. Қызмет өсе берсін, өсіп өркендей бер. Құрылыс аяқталсын тезірек. Жер үйге көшіп, әке шешең бір қуанып қалсын. Көп рахмет. Рахмет. Кездескенше.